Уф, осы жақ па, е? Янг картадан, картада. А, иә, иә, осы ауыл, нөмір 7-ші ауыл дейді, иә, осы как раз. Уф, әрең іздеп келдік қой нөмір 7-ші ауыл. Ёп, ана жолдан келіп, таксист ана жақта жол жоқ дейді. Сол соншалықты бір нашар ауыл сияқты тұр мына жақтан. Жителдер тұрған, бірақ нөмір 7 неге көшіп жатсың деп отыр ғой. Ёп, әрең шешіп келдік қой, шын бірақ нашар сияқты ғой, жол да жоқ мына жақта. Ауылдың жолы бар, бірақ сырт жағында жол жоқ, бір қиын екен да. Уф, көшіп келдік қой әйтпейді мына ауылға да. Ал енді жителдер қаяқта екенін көріп қайтайын. Қазір камерам онда мына жерде қосасың камераны. Ал оның ішіне же камераны қосып жіберейін как. Хей, бәріңе сәлем, сәлем. Ох, у жатыр кетіп. Хей, бәріңе сәлем, сәлем, достар. Сен бүгін мен Ержан, достар. Арнада келіп лайк басып, подписаться етіңіздер, достар. Тез тез 80 подписчикке жеткізейік. Короче, достар, көріп тұрғандарыңыздай, біз нөмірі 7-ші ауылға көшіп келдік, жаңа ауыл. Короче, кеттік онда, достар. Бірақ, достар, бізде бір программа ол, короче, бұл ауыл ондай, достар, қатты дамымаған. Енді мынандай асфальты бар шығар, бірақ біздің уақыт нөмірі 2-ші ауыл айтсаң, өзі бұндай жол да жоқ еді вообще. Ёп, мыналарды ағашты аз еді. Е, қалайсың, житель? Мэр қаяқта тұрады? Мэр ана тұр, ана тұр ғой. Сыртына қарап барса үйде. Е, дұрыстап. Ей, ол өзі сондай житель. А, рахмет, рахмет. Өтшейін, өтшейін. Мына үйде тұрады дейді, достар, мэр. Біздің ауылда да сондай, осы үйде тұратын еді. Мэр. Ауылда. Мэр жоқ. Не болды? Мен ғой мэр. А, сіз ба, бәсе, шапкаңызда. Сәлеметсіз бе? Не болды? Ей, қыз ба едің? Сәлеметсіз бе деймін. Қыз мен саған не? Мазақ қылыпсың ғой. Ой, жоқ. Мен, короче, бір үй сатып алып едім. Сізбен сөйлесем ғой. Жүр онда артынан. Жарайды. Ана тұрған. Ана тұрған үй тұр ғой, ана. Мен үйіме қарам, үйім сияқты қарама қарсы жерде тұр ғой, ана кузница. А, иә, иә, иә. Солай ал бар. Ә, болды, рахмет онда, рахмет, рахмет. Короче, достар, енді бұл уақытта жительдерде біртүрлі ма, бір кетші, дұрыстап жүрсе. Біртүрлі ма, достар, қараңызшы, жительдердің өзі қуып жүр ғой. Че-то маған ауылда қатты ұнап тұрған жоқ ше маған. И ладно, үйге кірейінші, одан не қиналып отырмын. Оларын аламын, аламын, шатағыма деймін. Заттарымды мен сундукқа салып алайын. Телефонымды қалдырмаса қойсаңшы, онда мен ұйықтаймын, достар, енді ладно, онда ұйықтап сосын одан кейін видеоны жалғастырамын. Шаршап ұйықтап тұрайын. О, кім біреу шақырып жатыр ма? Ой, мына кімдер ей? Жоқ, әлі мынау ма жатырған? Не болды, құры? Кім біреу тоқтатты? Мына үстінде жатқан ғой. Ойбай. Қазір, қазір, кім бұл? Сен бе, мазақ қылып адам? Е, жоқ, еді, мен ғой. А, иә, не болды? Пошел ты. Е, шынында ма мынау? Е, сен конкретно қатты ұқтырып тұрсың ба, не? Е, ал не істейсің? Е, мен ғой еді. А, не болды? Саған бір нәрседен бар. Бұл ауылда бір маньяк бар дейді. Абайлап жүресің ғой. Е, маньяк болмасын. Сен не істеп тұрсың, е, құры бар, е? А, иә, иә. Шынында осы ауыл. Е, не болды? Ей, бұл ауылда маньяк тұрады, абайламасаң болмайды, абайла. Осы ауылда неше жылдан бері дамымай келе жатқан сол себепті. Асфальт онда неге қоймасыңдар? Сол асфальт құйылып болғаннан кейін, асфальттың кезінде бір адам қайтыс болған, содан бері сондай болып кеткен дейді. Ой, ей, сенбесең сенбеші. Ой, сенбесең сен. Достар, көріп тұрмын мына ауылдың маған ше. Тым адамдар оны. Сіз не, жаман аңдып тұр ма, не? Жоқ, жоқ. Көтерің қысып жүрсің ба, ей, жамандамай. Ей, сен шықпайсың ғой, конкретно құр бар үйімде, құр. Е, тұры бар, ей, жатып алған ше. Ой. Е, құры бар, құры, құры, құры. Қара, кірмейсің. Кірмейсің, құры бар. Үйіме кіретін сен кірмеймін соншалықты. Шынында ма, анау кіре салды ше. Абайламасам болмайды мына жедел. Мында, достар, ауылдың жедел. Міне, достар. Кет жара, жедел, мына жаққа кет. Ей, менің жерім ғой. Кет, менің жерім. Похуй маған. Міне, достар, бұл ауылдың жеделдері. Кет мына жаққа қарай. Если что, менің жерім. Бұл ауылдың жителдері қуама, достар, бір бөле. Вертолет. Не? Отан. Не, боқтамай, шынымен не тұрмын. Шын жүрген. Сол бәрі, достар, менің ойымша ше, мына ауылдың жителдері қуады бір бәле. Маған сол қызық болды. Ей, ей, әбе, мынау не береді? Ой, енді тасқа болмай, ой, мынау не береді, шыға. Опа, тоқташы. Е, мынау не береді? Е, сен жаңа бір жедел жабысып жүр десем, не бұл сонда? Е, ладно, достар, онда көрейік. Ойбай, е, мынау енді адам басы ма, е, мынау? Е, мына адамның басы да, ну, адам басы ма? Фуй, бәрі. Ойбай, мына, фу, е, мынау, достар, мынау не да? А, біреу жауып тастады ма? Ей, ашыңдар, ей, ей, ашыңдар, ей, ашыңдар, ей, ашыңдар, ей, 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 ашыңдар, ей, кім ұрлап кетті? Тағы, мынау жаман қызық қой мынау. Ей, ашыңдар демей, аш, шыға алмайды деп тұр ма бұлар мына? Пәй, фу, анау не деген аты? Шығатын жол жоқ па мына жақта бір? Е, мынау не деген? Бұл мен бұл ауылдағы бүкілін құртамын. Кергелін сол айтып еді, сотты мақұлдамай, соттымда. Бә, үйде ұмытып кеткен ба? Ашыңдар, ей, ашыңдар. Е, сен енді, ха-ха, сен енді осы сені қамайтын боламыз, түсіндің бе? Қазір сен өзіңді қаматамын, ей. Сен кім едің соншалықты маған айтатын, ей? Кет, аш есікті, ей, әйелсің, аш. Жат, ей, өшір, түсіндің ба? Өшірмей мен шығар емей, ей. Ат, әйелсің, шығар демей. Шығармай, сау бол. Ладно, ше, достар.